Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Hurmatli musulmon bog'rlar, qadrli jamoat. Biz o'tgan haftada Imom Al-G'azaliyning Ihyo'l Umiddin kitobining 2-chi tomidan darsni boshladik. Sol darsda birinchi taqribi bu tamaqtanu adabiyot. Sol tamaqtanu adabining kezindagi tamaqtanu kezindagi adeptlarga to'xtalgan bo'latindimiz. Bugungi osa o'tetin taqribimiz tamaqtanu kezindagi adeptlar. Ne istiyor gerek? Birinci tamaqqa oturduk. Bismillahmen bastab, alhamdulillahmen bitiru gerek. Tamaq ichuvning adabi. Onu bilesizler. Eğer ağzına er salganda bismillah aytsa, bu da jaqsı. Is. Basında bismillah aytuğa bolat, ya? Al her bir salganda bismillah aytıp tamaqta ağzına salatın bolsa, o tipten jaqsı deydi. Sol kezde qomagaylığını Allah'ın zikir etuvine kederik bolmaydı deydi. Tamaqta birinci ağzına salganda bismillah, ikinci ret salgan kezde bismillahirrahim, üçüncü ret salgan kezde bismillahirrahmanirrahim dep aytu da tamaqtanudun adebinen eken. Әрине, оң қолмен жейміз. Яғни, оң қолмен тамақ жеу өте маңызды. Кейбір кісілер айтады, солақаймын мен деп. Солақай кісілерді көрдім мен. Яғни, оң қолмен тамақ жеп үйренген кісілер қаншама. Болады екен. Басқа нәрсені сол қолмен, бірақ оң қолмен тамақ жеген кезде бастау. Тұзбен бастап, тұзбен аяқтауды пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сүннет. Тұзбен бастап, тұзбен аяқтау. Яғни, тамақтан алдын. Бір жаңағыдай үзі жұтым, бір жұтым тұзбен бастап, соңында да бір жұтым тұзбен аяқтау. Аздан асап көп шайнау. Аз-аздан жейді екеміз. Көп шайнаймыз. Бір медицина саласының адамдары айтып еді, 32 рет шайнау керек дейді. Енді әрине ол да оңай емес. 32 рет шайнағанда тамақ құм емес, су болып кетсе керек. Бірақ біз не қыламыз? Көбірек шайнамыз. Қомағайланып, көп жеймін деп аз шайнап жұта беру, ол біздің ішінде асқазанға да зиянды нәрсе. Дұрыс қорытылмайды қорытылуына. Және адамның аш көздігіне, тез семіріп кетуіне, осындай жағдайларға алып барады. Аузындағысын жұтпайынша келесіне қол созбау. Аузымызға тамақты салдық, оны жақсылап шайнап жұтамыз. Одан кейін барып келесіне қол созамыз. Қомағайланып және ол әдепсіздік болып есептеледі екен. Тамақты үстісіне сала беру. Бұл ас жеудегі асығыстық болып саналады. Асты жамандамау. Қандай ас болсын? Ей, мынандай да ас бола ма? Мынан дәмі жоқ қой. Мына күші жоқ қой. Деген сияқты тамақты жамандауға болмайды екен. Қандай тамақ болмасын. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям ешбір асты жамандамайды. Ұнаса жейтін, ұнамаса тимейтін, ұнамаса жемейді дейді. Түсіңіз ба? Бірақ жамандауға болмайды екен. Неге десеңіз, енді Алланың ризық несібесі, және сол асқа да жете алмай жатқан қаншама адамдар бар. Қазірдің өзінде әлемде 1 миллиардқа жуық адамдар ашаршылықта. Оңай емес ол. Өзіне бәрі 7 миллиардқа жетер жетпес адамның 1 миллиардқа жуық ашаршылықта. Сол үшін біз қанша шүкіршілік етсек аз болады. Бұл да күпірлік болса керек, асты жамандау. Ой, мынау қандай ас? Осылай да ас істей ма? Дәмі жоқ қой мына астың? Деген сияқты. Егер ұнамаса, тамақтың дәмі, түрі не қыламыз? Жемей ақ қой дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям да солай істеген екен. Ұнамау мүмкін, бірақ жамандауған жақсылыққа, яғни әдепсіздік болып есептеледі екен. Бұхари мүслімде келеді екен. Ұнаса жейтін, ұнамаса жемейтін, тимейтін, бірақ ешқашан жамандаған емес дейді. Өз алдынан жеу. Бұл да маңызды нәрсе. Енді көп кісілерге салынған тамақта қойып тамақ дейміз ба, көп кісілерге не қыламыз? Өз алдымыздан жеу. Ол да әдептілік. Алайда жемістер болса, қалаған жемісіне қол созуына болады. Жемістер болса енді өз алдынан деген нәрсе жоқ, енді қалаған нәрсені жеуге алып жеуге болады дейді. Жеміске байланысты. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өз алдынан же деп
айтқан екен. Бұхари мүслімде келеді бұлда. Бірде пайғамбарым саллаллаху алейхи вассалам жемістерге қол созған кезде осы хадис жайлы айтылады. Сонда Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам жемістер бір ғана түр емес қой деп. Пайғамбарымыз жаңағы жемістерге қол созған кезде осы хадисті Алланың елшісі жаңағы сіз алдыңнан же деп айтқан емес пе едіңіз дегенде жемістер бір түрлі емес қой дейді. Яғни жемістерді демек қалағанды таңдап жеуге болады. Ол басқаның алдында тұрса да деген сөзді айтқан екен. Тамақтың әр жерінен және ортасынан жемеу. Мына жерінен шұқылап, ана жерінен шұқылап жеуге болмайды. Ал нанды шетінен бастап жейді. Нан не қылады адам? Шетінен бастап жейді. Тек нан аз болса оны сындырып алады. Нан аз болса әрине оны алып ұрып жіберу деген жоқ. Не істейміз? Ақырын үзіп-үзіп сындырып жейміз. Басқаларға да қалсын. Нанды да піскен етті де пышақпен кеспейді дейді. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам кезінде сондай болған. Бірақ енді қазіргі кезде пышақпен кесеміз, сондай кесілетін нандар қолмен үгітсең өтіліп кетеді. Вулканнан дегенім шашылып кетеді. Нанға да байланысты ол сұрап болады. Демек оны не қыламыз? Кесеміз. Ал енді табаннан бар. Жаңа жеп жүрген лепешка деген нәрселер табаннан дейді. Бұлар қолмен үзіп жеген. Абзал бұл да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннет екен қолмен үзіп жеген. Етті де дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кесіп жемеген екен. Енді бірақ қазіргі кезде енді ет үлкен болатын болса әрине оны неғылу керек, кесіп неғылған дұрыс. Сол үшін мынау біздің салт дәстүрімізде де не ғой, қазір қолыңа вилка алып бірдеңке қылып жеп отырсаң үлкен кісілер ұрсатын. Етті қолыңмен алып же деген сияқты тамақты. Тамақты қолмен же ол да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеті. Мына үшеуі ләззат бармақтары деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан екен. Шынында да адамның қолымен тамақ жеген кезде бір ерекше тамақ дәмді болып сезіледі. Бұл медициналық тұрғыдан да қазір дәлелденіп жатқан нәрсе. Пайғамбарымыздың осы сүннеті. Адам тамақ жеген кезде адамның несінен де бір жақсы нәрселер бөлініп отырады. Пайғамбарымыздың сүннеті. Сонда дәмді болады. Осындай нәрселер де бар, ғылыми медициналық тұрғыдан да пайдалары бар. Қорытылуына қолмен жеген кезде тамақта. Нанның үстіне ыдыс та басқа нәрсе де қойылмайды. Біздің да салт дәстүрімізде сақталған. Яғни біздің салт дәстүріміздегі көп нәрсе бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеті екенін көрудеміз. Нанның үстіне шынымен де біз халқымыз, бабаларымыз, аталарымыз, үйдегілер ешқашан қоймайды. Нанды төңкеріп қойма дейді, құрмет көрсеткен. Нанның үстіне ештеңке қойма. Нан өткен ол да бір жақсы қастерлі тағамның бір түрі. Соған жеткен бір жетпеген де бар. Бірге желінетін нәрсені ғана қоюға болады дейді. Нанмен бірге да. Нанды құрметтеңдер дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан екен. Алла тағала оны аспан берекетінен түсірген. Термизиде келе деген. Көрдіңіз ба? Нанды құрметтеңдер деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан. Ол Алла тағала оны аспан берекетінен түсірген дейді. Бұрында сол үшін біздің бабаларымыз, аталарымыз алған дәстүрімізде нанды құрметтеу. Пайғамбарымыздың сонау сүннетінен қалыптасқан, келе жатқан нәрсе екен. Қолы нанмен сүртпеу. Кейбіреулерде сондай кездесіп жатады. Яғни қолы май болатын болса, нанмен сүртеді. Ол да әдепсіздік екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, біріңіздің тамағыңыз жерге түсіп кетсе, оны алсын, әрі ондағы тозаңды алып тастасын да, оны жесін дейді. Оны шайтанға тастамасын, қолын жаламайынша майлыққа сүртпесін. Себебі ешкім тамақтың қай жерінде береке барын біле алмайды дейді. Мүслім де келеді екен. Бұлай, қараңыз қандай маңызды нәрселер. Тамақты тастамаңыз деген. Жерге түсіп кетсе оны алсын да жесін. Ода тұрған ештеңе жоқ. Заманауи медицинада 5 секундқа дейін ешқандай да микроб ұласпайды дейді. Жерге түскен тамаққа. Қандай тамақ болсын, жерге түссе 5 секундқа дейін ешқандай микроб оған ұласпайды. Алып жеуге болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соны айтқан. Оны шайтанға тастамасын дейді. Бұрындарда естіген болсаңыздар, ауылда ақсақалдардан ол мұны хадисте келетін нәрсе сол екен. Яғни шайтанға ас болмасын. Қолын жаламайынша майлыққа сүртпесін. Қолын ағылады, жалап, байшата, жалап, одан кейін барып тазалаймыз. Өйткені дейді, қай жерінде, тамақтың қай жерінде береке барын біле алмайсың дейді. Сол қолындағы мүмкін қалған майда шығар береке. Ол маңызды нәрсе береке деген. Кейде көп табады адам.
Жоқ, қайда кеткен білмеймін дейді. Жетпейді дейді. Қарызға батып жатырмын. Әрине, осындай нәрселерден білмейсің. Өйткен сұрап қыласың. Үйіп тамақты, қатқан нанды, тамақты алып, анау қоқысты жәшігіне апарып төгеді адамдар. Қайтып береге болады. Тамақ жеген кезде ешқандай әдеп жоқ. Мына қолының өзіне майда не болуы мүмкін дейді, береке болуы мүмкін дейді. Соны тазалап, одан кейін барып сүрт, одан кейін жуасың. Әселе қайда жатыр, ә? Ал енді пакет-пакет қып апарып, қоқыс жәшігіне төгіп жатқан адамдар елестетіңіз. Қайт береке болады. Алла ол берекесін ала, жетпейді. Қарында тоймайды, үйде береке болмайды. Бұның бәрі маңызды нәрселер. Өйткені барлық нәрсені Алла Тағала ризық несібен беріп отқан. Алла сол бір өзім нанда, сол тамақта, соның бір майында, сол бір жаңа бұрышында қалған бір неде береке болуы мүмкін. Оны алып, қарын тойды керек жоқ деп лақтырып тастайтын болсақ, сол үшін үйде не шықпау керек? Ешқандай отход дейді ғой. Тамақтың қалдығы, нанның қалдығы шықпау керек. Нанды қатырмау керек. Нанды жетерінше алу керек. Қатып қалған күнде де оны тамаққа салып, сорпаға салып жесе, ол жібейді оны. Солай жеуші едік қой ауылда бұрын. 90 жылдар қиыншылық болды. Қазір неге оны тастаймыз? Тоқшылық мәселе де тоқшылық емес, қиыншылық болды. Қазір тоқшылық ә заман, Құдайға шүкір. Бірақ берекені Алла алмасын, онда сұрауы бар. Оны батырып, ыстық сорпаға сүйтіп жесе, әп-әдемі дәмді нан болады қайтадан. Сол үшін бұл нәрселердің бәрі өте маңызды. Немесе қайтадан пакетке орап қойса, қайтадан ол жұп-жұмсақ нанға айналады. Осының барлығы маңызды нәрселер. Бұны біз қыздарымызға, жұбайларымызға, қыз балалар, әйелдер айналса да көбінесе бұл нәрсені біз үйретуіміз керек. Анамыз болса да айтуымыз керек. Бұда береке бар. Ысырапты Алла сүймейді. Ысырап етпеңдер дейді. Шүкіршілік етіңдер, ысырап етпеңдер. Күпірлік етсеңдер, қарсы болсаңдар Алланың азабы тым қатты деген Құран кәрімде Алла Тағала. Ыстық тамақты үрлемеу. Бұл да маңызды нәрсе. Қазір таңда адам үрлеген кезде адамның аузынан микроб шығатын. Ол микроб қайттан өзің жейсің, осы дәлелденуде. Үпірмейміз, шайды да, суытамыз деп. Не қыламыз? Өзі суыған күту керек. Қатты ыстық тамақты да жеген дұрыс емес. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам әдебі қатты ыстық тамақ жемеген. Қатты ыстық тамақта да пайда жоқ. Зиян болуы мүмкін. Не қыламыз? Суыту керек кішкене. Тамақты үрлемеген, бұған тыйым салынған дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам. Ахмад та келеді екен. Сабыр етіп күту керек дейді тамақтың суыған. Құрманы тақ етіп жеу, құрманы біртіндеп жеу, Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам сүннеті әдеп екен. Жете 11, 21, 21 немесе тақ қылып бітіру де Пайғамбарымыздың сүннеті. Тамақтың танудың әдеп екен. Тақ қылып бітіру. Бұда да бір не дейді қазақша айтқанда бір гәп болуы мүмкін. Бұл хикмет болуы мүмкін. Соңында бұлда заман техника дамыған сайын медицина технология не аламыз. Мұнда бір күні хикметін көреміз. Не үшін? Бәрі орнымен, кезегімен, уақытымен шығып жатыр ғой. Бұның бәрі ғылыми жаңалықтары, пайдалары, немесе зияндары. Құрма бар ыдысқа дәнегін қоспау. Және аузынан шыққан дәнекті қолындағы таза құрмамен бірге ұстамау. Құрма жеп, қалдығын ыдысқа салып отыра беретіндер бар. Бұл да тамақтанудың әдебіне қайшы екен. Не қыламыз? Бөлек. Бөлек саламыз. Аузында құрма дәнең алақанын сыртымен алып бөлек тастайды дейді. Көрдіңіз ба? Былай тастау екен. Бұда да мәселе көп, иә? Сіз аузыңызда құрманы ішімен алған кезде, ода да бір микроб болуы мүмкін. Сіз аласыз, ол қолмен қайтадан таза құрманы аласыз. Мәселе қайда жатыр? Не деген мәдениет? Бұл мәдениеттің бәрі осы мұсылманшылықтан шыққан. Тазалық, тамақтану әдебі барлығы. Дәнегі және қалдығы бар, барлық нәрсе осылай жасалады дейді. Бүкіл дәнегі бар нәрселерді осылай жеу, ол тамақтану әдебіне жатады екен. Пайғамбарымыздың сүннеті сол екен. Тек қана құрым емес. Жегеннен қалған жарамсыз жерлерін табаққа тастамау. Өзгелер жаңылысып жеп қоймау үшін оларды тамақ қалдықтарымен бірге шетке қою керек. Басқа жаққа қою керек. Тамақтану кезінде көп су ішпеу керек екен. Не қыламыз? Тамақтан алдын жарты сағат алдын ішеміз. Бұл медициналық тұрғыдан да осы қазір айтылып жатыр. Тамақпен бірге көп су,
Ішу ол зиян адамның семіруіне алып келіп соғады. Нағыламыз тамақтан алдын су ішу. Тамақтан кейін тамақпен бірге су көп ішпеу. Осы қазір медициналық тұрғыдан да осы нәрселер айтылуда. Тек түйілетіндей болса, немесе шынымен шылқыса ғана ішкен дұрыс. Тамақ жүрмей қалып, түйіліп қалдыңызда тамағыңыз. Немесе қат шылқысқан кезде ғана суды ішіп отырған абзал екен. Көп су ішу, демек, зиянды. Зиянды екенді. Қазіргі сол жаңағы тамақтану мәселесі де қазір ғалымдар досын айтуда. Көп су ішпеу тамақтану кезінде. Негізінде шектен шықпай су ішу медициналық тұрғыдан пайдалы. Су асқазан реттеуші дегенде сөз бар дейді. Су өте маңызды нәрсе, бірақ тамақтан бөлек. Таңертең 400 грамм су ішеді екен жапондықтар. Содан денсаулықтары өте мықты, өте ұзақ өмір сүреді. Жапондықтар қазіргі таңда ұзақ өмір сүретін халықтардың қатарында. Көбісі 90-80, одан асып кете береді, 100-ге келеді. Бұның хикметі не деген кезде, олар таң ертең тұрған кезде ашқарынға не қылады. Сол организмде бәрі өзі шөлдеп қалады түніменше. Не істеу керек? 400 грамм. 4 қырлы стақан сонымен ішіп алады су. Бұл өте пайдалы. Организм оянуына, қан айналымына барлығы, семіріп кетпеуіне, бүкіл ауруларға осы ем ретінде қазір қолданылуда. Басқа көп нәрсенің керек жоқ. Құдай берген таза су. Енді су дедім, көріңіз бе, судан бітірді. Су ішудің әдептері де бар. Бұл не деген мәдениеті? Тамақтану, су ішу, іштеңке қалдырмаған ғой. Қалай өмір сүрем деп адам сұрақ қойып, басын қабырға ұрып жүрудің керегі жоқ. Бәр тұр. Осылай істесек, бірақ сонда да бақытты өмір сүреміз. Ауырмаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кезінде Мысырдан Египет патшасы Мысырдың бір дәрігерді береді. Осы дәрігер сізге көмектесін. Ауру сырқауды қарасын деп мықты бір дәрігерді жіберген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл жағдайды жасайды, тамағын береді, нағылат тапсырады. Бірақ бірнеше жыл өткен кезде дәрігер келеді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Не болды дейді? Сіздерге мен келгелі бер қанша жыл өтті? Бүкіл жағдайым жасайсыздар жаңа, тамақ, нелер, ешқандай бірақ менің жұмысым жоқ дейді мына жерде. Не болды дейді? Біреу келіп енді бір азынаулақ нәрсе болмаса дейді, керемет бір қатты сырқаттанған байқаман бұл хикмет не деді дейді бұның? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір ауыз сөз айтқан ол. Өйткені үмбетім менің сүннетіммен жүреді деген ол. Бұныңыз ба? Бұл қазіргі кездегі анау әлемде жалпы семіздік мәселесі бар, біздің елімізде де семіздік мәселелері бар. Ас қорталмайды, бүкіл ауру астан деген халқымыз. Ауру астан, дау қарындастан дейді. Бұл мақал мәтелдердің бәрі ғылыми негізге сүйенген ғой. Шынында да бұл астан аурудың бар. Дәвлене деген нәрсенің бар. Бүкіл жаңа ішкі ағзалар, органдарын жұмыс жасамау негізі астан келіп туындайды. Оның адал болуына көңіл бөлу керек. Оның жеу, ішу әдептеріне көңіл бөлу керек. Нен ішу керек, нен жеу керек. Аз ішу, аз жеу деген мәселелер. Жаңа жоғарыдағы айтып жатқан барлығы бірінші біздің денсаулығымызға пайдалы. Ал негізі әрине, негізгі ниет ол Алладан сауап қой, пайғамбарымыз сүннетімен жүргенің үшін. Тамақтанның өзінде құлшылық, сонда сауап ала бересің да, намаз оқып жатқан жоқсың. Тамақ ішіп жатсың. Бұл не деген керемет дін? Оның өзінде сауап бар. Екінші, бұл біздің денсаулығымызға өте пайдалы. Ұзақ өмір сүруімізге, деніміз сау болуына. Су ішу әдептеріне келдік. Ыдысты оң қолына алып, бисмилла деп ішу, оң қолмен. Сіміріп емес, аспай отырып ішу әдеп. Яғни, бірден сарт еткізіп, сіміріп емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям түйе құсап су ішпеңдер деген. Тұрып алып, былай. Ақырын сіміріп. Ең бірінші үш неден баста? Үш. Бір жұтым. Одан кейін екінші, үшінші жұтым. Бұл да денсаулықтың дұрыс болуына осы пайдалы. Алла елшісі дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Суды еме отырып, жай ішіңдер деген. Ақырын сызаттап. Сызаттап деген бар, ауылдықтар біледі.
енді суғарған кезде сіз ата жібересің. Мына егін екен, егіннің өзіне де лақ еткіз суды жіберсең, егін қырлат та өлет та қалады. Сіз аттап, омынанды күлеңкін салып, соң кішкен тек ғана жүргісіп қоясың, ақыры су кетеді. Ол су барып нағанда, не де ақыры сіңет жерге. Не қалады? Егінді ақырын ішуді жақсы көреді. Сол егін жақсы не болады, көрдіңіз ба? Сол үшін, ал енді адам баласын әрине. Адам баласы тірі организм, ол кәдімгі маңызды не. Сол үшін ол да сіз аттап ішкенде денеміз жақсы көреді екен, пайдалы. Суды емей отырып, жай ішіңдер, сіміріп салмаңдар дейді бірденнен. Лақ еткізіп. Қылт-қылт-қылт-қылт еткізіп, көтерме дейді. Себебі өкпе ауру сіміріп ішкеннен пайда болады деген. Ән мәселе қайда жатыр. Дайлами, Мұстанадул Фердауста келеді екен. Хадис кітаптар оға. Өкпе ауру бірденнен содан пайда болады дейді. Тік тұрып та, жатып та ішпеу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деген? Тұрып ішуге тыйым салған. Мүслімде келеді екен. Пайғамбарымыздың тұрып су ішкені риуаят етілсе де бұл белгілі бір үзірге байланысты болуы мүмкін. Енді бір соғыс уақыттарында ел апа-топай жаңа дода сияқты қан майдан болып жатыр. Әрине ол жерде отырып сіміріп ішуге. Неге сол кездерде тұрып ішкен кезеңдер болған болу? Үзір деген белгілі бір үлкен себептерге байланысты. Бізде енді асықпасақ отырып суда асықпай үзіп-үзіп ішуге көңіл бөл керек. Солай әдептену керек. Солай тәрбиелену керек. Әдетке айналдыру керек бұл нәрселер. Бірінші кезде енді әрқашан есіңе алып бір қиын сияқты болуы мүмкін, кейін бұл не қылады? Адам автоматты түрге енеді. Тамақтану бүкіл әдептерін іске асыратын болсақ алғашқы қылда бұл қиындау болуы мүмкін. Біраз уақыттан кейін бірақ бұл не қылады? Әдет қалына айналады. Ешқандай бұл бір не жоқ сияқты оны. Ойыңа да алмайсың, бірақ сен жаңа отырып ішіп жатсың. Отырып ішем деп ойламайсың да, бірақ отырып ішіп жатқан өзің байқамай қаласың. Сондай әдет халіне келтіру керек та, әдептерді. Ыдыстан үстіне су тамбауына көңіл бөлу. Ана су ішкен кезде де бет алды мына киімге, көйлекке, үстіңдегі киімге тамыза бермеу керек. Су үш жерден бұрын ыдыстың ішіне қарау. Ішіне бірдеңе түсті ма? Жәндік түсті ма? Бірдеңе не бар? Қарау керек. Бірдеңе түсіп ішінде бөлініп кеткен шығар жаңа. Түрі өзгерген шығар. Білмейміз ғой. Ол нәрсе түскен шығар. Бұл да маңызды нәрселер. Ыдысқа кекірмеу және демін үрлемеу. Ыдысқа кекіру әдепсіздік. Және демін үрлемеу. Айттық қой. Тамаққа да суға да не аламыз? Демді үрлемейміз. Шайға да сол. Ыстық болған кезде үрлейді біреу. Ол үрлегеннен суып кете қоймайды ғой керемет. Ыдысты қолына алып әлхамдулла деп бисмилламен қайта ішеді. Қолына алып бисмилламен қайта ішеміз. Әлхамдулла. Бисмилла ішеміз, әлхамдулла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям су ішкеннен кейін не деген? Өзінің рахымымен бұл суды тұщы және тұнық қылған күнәлеріміз себепті тұзды әрі ащы етпеген. Аллаға шүкірлер болсын деген екен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Табарани де келеді. Қандай маңызды? Қанша күнә істесек те суды тұщы еткен дейді, ащы етпеген дейді. Соң Аллаға шүкіршілік етеміз дейді. Және бұл суды өз рахымымен тұнық қылған. Су деген өзі үлкен ризық несібе ғой. Имам Газали басқа нелерінде келеді, тафаққұр деген бабы бар. Тафаққұр Алланы. Бір жұтым судың өзі таза болу үшін, ол бізге қоректі болу үшін, тұнық болу үшін қаншама нәрсе қызмет етеді. Керемет. Сұмдығы. Су тұнық болу үшін күн қызмет етеді деген. Су тұнық болу үшін түн қызмет етеді. Көк, мынау, табиғат бар ғой, сол қызмет етеді деген. Су тұнық болу үшін, таза болу үшін. Оның құрамы бұзылмау үшін. Маусымдар төрт мезгіл келетін. Төрт мезгіл маусым болмаса да су құрамы бұзылады. Су тұнық болу үшін мына бүкіл Алланың жаратқан әлемдегі планеталардың бәрі қызмет етеді дейді. Олар өткен өз жүйесін бұзылатын болса, біздің жердегі су құрамы бұзылады дейді. Су құрамы бұзылатын болса, сусыздықтан адам өледі. Бес күнге дейін шыдайды. Мықтымын деген адам сусыздыққа. Бес күннен кейін шыдамайды.
Ашаршылыққа күнгі 40 күнге шыдайды. 3 минутқа шыдайды орта есеппен адам. Ауасыздыққа. Бұның бәрі үлкен риск несібе. Ауа қызмет етеді. Қаншама миллиардтаған жұлдыздар судың тұнық болу үшін, оның құрамын бұзылмау үшін қызмет етеді деген. Ал бізге су деген бір оңай нәрсе сияқты. Ол емес. Су негізгі тіршіліктің көзі. Бүкіл нәрсе су. Көкөніс, мал, жануар, адам, табиғат барлығы судың арқасында ғой. А суға соның бәрі қызмет етіп тұр. Мәселе қайда? Лақ-лақ еткізіп оны іше бересің. Бұл керемет. Неге келіп жатқан дүние сияқты олай емес. Жалпы әлемде пайыз су бар. Тұщы су білесіздер ме? 97% ащы су. Теңіздің, мұхиттың суы. 3% әлемде 7 миллиардқа жуық адам бар. Тұщы су аз негізі. Әлемде 750 миллионға жуық адам қарапайым осы тұщы суға мұқтаж. 750 миллион. Түсінесіз бе? Өте көп адам. Африка елдеріне 200 километр аумағында су жоқ. Құдық табылмайды. Сонда жерлер бар. Елдер тек қана су табу үшін кезіп, тозып жүре береді. Жоқ. Осындай мәселелер бар. Сосын бұған шүкіршілік етпей кімге? Оған көп шүкіршілік етуіміз керек судың өзі. Сон пайғамбарымыз сұрлас сұрлам дұғасын қарын. Өзіңнің рахымен бұл суды не қылдың дейді түші, тұнық қылған. Күнәлеріміз себепті оны тұзды әрі ащы етпеген Аллаға шүкірлер болсын деп ішуіміз керек. Ыдыс және басқа да көпшілікке ұсынылатын нәрселер оң жақтан бастап беріледі. Оң жақтан. Оң қолмен алу да осы біздің салт-дәстүріміздегі бар пайғамбарымыздың осы сүннеттері. Шүкір етпеген бала, бисмилләні айтпаған бала, не деп ертең қалай болады, иманды азамат болады ол. Бисмилля деп су ішпесе, тамақ ішпесе, ал ішкен асқа байланысты дедік адамның бүкіл денсаулығы, оның рухани тұрғыдан несі, иманды болу, барлығы бір-біріне байланыс. Взаимосвязано деді ғой орыстар. Бірінен, сол үшін бірден бастап ана не дейді адам керемет тақуа әуле болып кетпейді ол өтірік нәрсе. Не қылады? Бұның бәрі тамшыдан әсте-әсте болатын нәрселер. Осы әдеп кішкентай кезден қалыптасады. Адамның имандылығы бойында тәрбиеден, тәрбие тал бесіктен деген. Баланы жастан дейді сол үшін халқымыз, баланы жастан. Бала жас кезінде, шыбық кезінде майыстыруға болады ағашты. Қатайған соң оны майыстыра алмайсың, ол сынып кетеді. Бала да сол. Ол бала есейіп кеткен соң барып, осын тәрбиелегіміз келеді. Жоқ. Жас кезінде қызметте боласың, үйтесің, жүресің. Қарасаң, бала өсіп кеткен тәрбиесіз. Оны тәрбиелеуге тұрсасың, ол кеш. Ол кішкентай кезінен бастаймыз. Бисмилла балам айт, әлхамдулилла айт. Үлкенге құрмет көрсет, кішіге ізет көрсет деген сияқты нәрселер, иә? Тамақтану, дастархан басында қонақ күту, жатқан бәрі мәдениет. Өзің тәрбиелеуің керек. Ол үшін аламыз баланы кішкентай кезінен көңіл бөлеміз. Жеген, тұрған, әрекетіне, әңгімесіне, несіне. Бұның барлығы өте маңызды нәрселер. Міне, екінші ішкеннен кейін әлхамдулиллахи роббил аламин дейді. Екінші рет іштік. Үшінші ішкеннен кейін әлхамдулиллахи роббил аламин, ар-рахман рахим деп айтуда әдеп екен. Жоғардағы асу ішуге қатысты 20 шақты әдептің барлығы Алла елшісі мен сахабалардан риуайт арқылы жеткен. Пайғамбарымыздың өзі және сахабалар осы нәрселерін алған, істеген сол кісілерден келген хадистерден құралған нәрсе екен. Жай әңгіме емес, ана жақтан мына жақтан айтқан. Бұны имам Ғазали өзінің кітабында келтіріп жатыр. Үлкен Хужжатул Ислам деген атаққа ие болған. Қарасаңыз, жатқан тәрбие, жатқан мәдениет, жатқан денсаулық, медицина, педагогика, бәрі бар ғой мында. Сол үшін осы нәрселерді оқып, үйренуіміз керек екен иншалла. Іске асыруымыз да керек. Бүгіннен бастап, үйге барған кезде. Өзіміз бірінші сіңіреуге тырысайық, бала шағымызға үйретейік. Бізде де енді бұл әдептің барлығы болмауы мүмкін. Бірінші рет естіп жатырмыз деген сияқты. Тағы да мына жақта келеді. Мысалы, қызық енді, тамақтанудың, қонаққа барудың әдептері бар да. Тамақтан кейінгі мұстахап болған істер деген келеміз. Мысалы, қонаққа барған кезде
Ялып тамақ іше алмайсың ба? Ялып тамақ ішпе дейді, тамақтың әдебіне қайшы дейді. Ішің келіп тұрса, оны ішуің керек екен. Жай ана ұялғаннан ішпеу, ол да әдепке қарсы нәрсе. Қонағыңды тамақты көп ол ішу үшін ұялмай. Өзің бірге онымен бірге ішіп отыруың керек. Алыңыз тамақты деп, қарсы жақтағы қонаққа немесе басқа кісілерге айтып отыру. Тамақ алыңыз деп. Сонымен бірге қимылдау. Бет таласпаны өзің жей бермей, ана кісінде жеуіне мұрсат. Өзіңнен көрі өзгеге көбірек тамақты жеуізі, ол да пайғамбарымыз сұлысы сүннетті дейді. Вахиру дауан әнілхамда раббіл әлемін. Жақсы, бүгіндікке иншалла осыны қорытып алайық енді.